Орталық Азия және Кавказ елдерінің экономикалық дамуы әлемдік экономикадағы жағдайларға тәуелді болады. Дәтке қуат болары, сыртқы жағдай қазір оңалып келеді. Халықаралық валюта қорының сарапшылары осылай дейді. Бұл жолдар бойынша бұл әлемдік экономикалық өсім 3,5, ал келесі жылы 3,8% болады. Қор сарапшылары мұнай бағасы 55 долларға дейін қымбаттайды деген болжам келтіріп отыр. Айтуларынша, аймақтың мұнай экспорттаушы елдерінің экономикасындағы өсім биыл 3,1% болады, ал 2018 жылы тағы 1%-ға ұлғаяды. Халықаралық қордың болжамдары ұлттық банк мамандарының пайымымен де сәйкес келіп отыр. Біз өзіміздің банкте 4 кезең бойынша болжам жасаймыз. Біріншісі ақпан айында аяқталды. Қазір екінші кезең аяқталуға жақын. Оны маусым айында жариялаймыз. Біздің болжамымыз бойынша ішкі жалпы өнім биыл 2,5%, ал келесі жылы 4,7% болады. Жалпы біздің бағалауымыз ұқсайт қашағанның арқасында мұнай өндірісі артады, сондай-ақ инвестиция көлемі ұлғаяды.